Әли әлі тұрмаған ба? Мектебіне кешігіп жүрмес. Әлде қашан тұрған? Жуынып жатқан шығар. Алаңдама, бүгін мектепке ертерек жіберем. Қайырлы таң, апа. Қайырлы таң, апа. Төрлетіңіз. Шай дайын. Амансыңдар ма? Таң атқанша көз ілмей шықтым. Әкеңнің жанында болдым. Рахмет. Кешіріңіз, сөзіңізді бөлейін. Мен өткенде жұмыссыз жүрген медбике сіңілім жайлы айтып едім ғой. Сонымен сөйлескем, негізі ол қарсы емес. Жақсы ғой. Жас нешеде? 30-ға келіп қалған, емханада жұмыс істеген, тәжірибесі мол. Қайта жақсы емес пе? Бізге жас қыздардан гөрі ақыл тоқтатқан, тәжірибесі мол қыздар керек. Сосын күш-қуаты бар дегендей. Өткені тек дәрісін ғана беріп қоймайды. Атамды киіндіріп, серуендетеді. Асуын берет дегендей. Оңай шаруа емес. Ой, оның қолынан бәрі келеді. Менен өткен пысық. Маған сеніңіздер. Апа, қайта жақсы ғой. Қолыңыз ұзарып, шаршауыңыз басылады. Білмеймін. Онда бүгін шақырайын ба, келсін бе? Келсін, көрейік. Бүгінге шақыр, ертеңге қалдырудың қажеті жоқ. Білмеймін, танымайтын, білмейтін адамды қалай болар екен. Өз басым бейтаныс адамды үйге кіргізуге қарсымын. Бірақ келсін, жарай келсін, танысайық, келсейік. Анар, бүгін кешке шақыр, апам екеуіміз танысып, әңгімелесейік. Жомарт, менің өтінішім не болды? Мен жауап күтіп жүрмін ғой. Бұл жайында сөйлесті қой, апа. Мен өз пікіріммен айнымайын. Дұрыс сөйлес. Сен өзің адам тыңдамайтын болыпсың ғой. Есіңде болсын. Компания кеше пайда болған жоқ. Ол саған дейінде табысты болды. Менің де үлесім бар екен ұмытпағаным жөн. Бәрін өзің жасағандай болып кеудің дұра берме. Бастық болғаның кеше ғана. Апаң не жайында айтып отырсыз? Жұмыс істеуге мұрша беріңіз, апа. Менімен де санасқаныңыз жөн. Қалдарыңыз қалай? Ой-ой, балай. Түрлет. Кел отыр. Анар, әлемнің таңғасына келші. Мен әлі күнге дейін бала көресіз ғой деймін, апа. Балаларыңызды бөліктеме бірдей қарасаңызшы. Менің де өмірім бар. Менің де көңілім бар. Жұмысқа кеттім. Не болып жатыр? Жай әшейін өзіміздің әңгіме ғой, тамақ ал. Көп жылға созылған сезім шоғы қайта маздай бастағанын шын. Жетпістің ауылынан асқанда алғыр сезіммен арпалысқанымды әлдекім естісе, бәлкім күлер, бәлкім келеке қылар. Қартайғанда қылық шығарған қарттықтың қадірінің қашқанын кім қалай дейсің? Бірақ жүрекке әшім түспейді екен. Сен кездескелі
әлем өзгергендей. Амырттағы махаббаттың сағыныш самалы жанымды жауратып барады. Сені қайтадан жоғалтқым келмейді. Иә, жақында қасын қабырласам. Аман болыңдар. Балам, не көріп отырсың? Бокс қой. Ооо. Кім жеңді? Әлі біткен жоқ, әзірге біздікі жеңіп жатыр. Бәрекелді. Апа? Ау? Жомартқа не дедіңіз, қатты ашуланып шығып кетті ғой. Әңгіме мен жайында болды ғой, деме. Апа, жасырмай айтыңызшы. Мен жасырмаймын. Я, мен кеше Жомарттың офисіне бардым, кеңсесіне. Екеуміз ұзақ әңгімелестік. Сенің жұмысқа шыққың келетінін айттым. Ол не деді? Екеуіңнің ортаңа от салғың келмейді, балам. Бірақ ағаң қарсы болды. Мен сені Сара Мұратқызының орнына орынбасарлық қызметке ұсындым. Ат тонналы қашты, сондағы айтатыны, компанияны тонады, қызметкерлердің алдында ұятқа қалдырды дейді. Апа, мен қателігімді мойындаймын. Оны айта бергенде не өзгереді? Екі оттың ортасында қалдым, балам. Апа, мен Сара Мұратқызының орнын баса аламын. Менің тәжірибем бар, шетелде оқыды деген атым бар. Апа, шыны керек осы компанияның капиталын сіз жинадыңыз ғой. Жомарт дайынасқа тік қасық болып сізге не дегісі келеді? Апа, сіз үйдің ақылшысы ғана емес, компанияның құрылтайшысыз. Сондықтан сіздің тіліңізді алу ол міндетті. Айтыңыз оған. Әлімтай, кішкене сабыр етші, әлі уақыт бар. Уақыт жоқ, апа. Маған жұмысқа шығу керек. Осы мәселені шешіп беріңізші.